Барлықтарыңа сәлем. Менің есімім Нұрлы Мұстафа. Менің жасым 12-де. Атырау қаласынан келдім. Домбыра аспабында ойнаймын. Әндірек, күйдірек аталам. Домбыраға қатысқаныма 5 жыл болды. Әнтермеге қатысқаныма 2 жыл болды. Домбыра қазақтың ұлттық аспабы. Кез келген адам жақсы көреді деп ойлаймын. Өйткені домбыраның дыбысы табиғатты, қоршаған ортаны, адамды өзіне бауырап алады. Өскенде дәстүрлі әнші Дина апамыз сияқты күйші болғым келеді. Ол кісіні күйші Дина деп атағандай, мені де күйші Нұрлы деп атағанын қалаймын. Дизайнерді болғым келеді. Суретті жақсы аламын. Кез келген бір ойыншықтардың немесе тағы да гүлдердің, табиғаттың суретін салған жақсы көремін. Қазақстан дауысы балалар жобасы үлкен сахнаға жол ашады, жеңемін деп келіп отырмын. Ең бастысы әнді айтқанда халықтың жүрегіне жеткізу керек. Мен бүгін көрме таңдау кезеңінен өтем деген ойдамын. Ешнәрседен қорықпаймын, қасымда анам болғанда. Қазір ешқандай қорқыныш жоқ. Қызыма қарағанда мен қатты қобалжып тұрған сияқтымын. Қызыма тек сәттілік тілеймін, тек сәттілік серігім болсын деп. Сәлем. Сәлеметсіз бе? Қалайсың? Жақсы. Қандай әдемісің? Рахмет. Көйлегің сондай керемет, нағыз көктем болып тұрсың жарқырап. Рахмет. Көрме таңдау кезеңінен өтемін деген ішкі сенімің бар ғой? Иә. Мхм. Ештеңеден қорықпайсың? Жоқ. Қобалжымайсың? Жоқ. Уайымдамайсың? Жоқ. Бәрі күшті, иә? Мхм. Сахнадағы жолың нұрлы болсын, жан-жағыңа әдемілігіңді, осындай керемет шуағыңды шашып, бізге керемет көңіл күй сыйлаш. Дайынсың ба? Иә. Келмей сен құшақтайын. Кеттік. Сахнада нұрлы.